сыйлық саныңызды білсеңіз бойыңыздағы таланты тану қиын емес сіз сыйлық саны туралы естіп пе нумерологиядағы терминдердің бірі сыйлық саны сыйлық саны дүниеге келген жылыңыздың соңғы екі санын қосу арқылы анықталады олардың қосындысы 1 мен 10 сандарының аралығындағы бір сан болу керек одан үлкен сан шықса кезекті мәрте тағда бір біріне қосып жібересіз мысалы мынадай мысалы 1998 жыл бізге жылдың екі саны керек яғни 98 сегіз саны тоқсан сегізді бір біріне қосамыз тоғыз қосу сегіз тең болады он жеті жаңа айтылғандай бізге онға дейінгі сан қажет демек тағы да бір біріне қосамыз бір қосу жеті тең болады сегіз яғни мысал бойынша бізде сегіз сан шықты ал енді сізде осы мысал бойынша өз туған жылыңыздың соңғы екі санын алып бір біріне қосып мысалға жүгініңіз солайша мына айтылатын ақпараттарды тыңдаңыз бір саны тепе теңдікті сақтау қабілеті сіз барлық нәрседе баланс ұстай білесіз ақыл мен жүректі қатар тыңдап екеуінің жетегінде кетпей суық санамен шешім қабылдайсыз интеллектіңіз бен шығармашылық қабілетіңіз де параллель дамуда бойыңыздағы ең мықты қабілеттерді толығымен пайдалана отырып ең әлсіз тұстарыңызды жетілдіруді де ұмытпайсыз осындай балансты сақтауға деген ұмтылыстың жетегінде біраз нәрсеге жетесіз біраз бәледен аман қаласыз өйткені өмір тепе теңдік ұстай алмайтындарды құздан құлататыны аян екі саны негативті ойлау иә yeah. негізінде бұл да бір дарын әсіресе айналаның бәрі жалғандыққа алдау мен көзбояушылыққа қызылды жасылды көз арбатуларға толы уақытта бәріне сене беру де қауіпті кез келген істің жаман жағда да болуы мүмкін екенін әсте естен шығармайсыз жақсымен қатар жаман жағын ойла да ойлап үлгересіз дер кезінде шекара бекітіп қақпаңызды жауып алу да шеберліктің түрі тәуекелге бас тігер тұста оның соқыр тәуекел Құрбос бос әурешілік болуы мүмкін екенін ойлау сізді көптеген сәтсіздіктерден сақтайды қорғайды 3. Позитив ойлау айналасына позитивті оймен шуақ шашып жүреде үлкен өнер осылайша сіз сөңгері тұрған үміттерді қайта тұтат аласыз Әлс шоқ түрлеп маздата аласыз бұған позитив ойлау қабілетіңіз әр нәрсенің жақсы жағын көре білуіңіз қойлығыңыз, басқаларға шабыт сыйлай алатын қасиетіңіз көмектеседі яғни сіз мотиваторсыз 4 суық сана сіздің ақылыңызды да жүрегіңізді де суық сана билейді барлық нәрсенің жақсы жаман жақтарын бірден көре аласыз оларды таразыға салып қайсысының басым екенін анықтау сіз үшін оп оңай әрі қарай дұрыс шешім оң қадамды анықтау да сіз үшін еш қиын емес сондай ақ ешқашан өзге біреудің тарапын таңдап жетегінде кетпей бейтарап болып қала білуде туа бітті таланттарыңыздың бірі деуге болады бес физикалық дене сіздің денеңіз ағзаңыз ең жақын досыңыз оларды тез түсінесіз шағымдарына құлағасасыз. асасыз соның арқасында аурудың алдын алу энергияңызды орнымен жұмсау және орнын қайта толтыру үйреншікті әдетіңізге айналған көп адамдарда осы қабілет жетіспегендіктен шаршап шалдығады ауру сырқаумен алысуға көп күшімен уақытын жұмсайды ал сізде ондай мәселелер алдын ала шешімін тауып отырады сонымен қатар біреуді тәрбиелеу үйрету ұстаздық ету де қолыңыздан әбден келеді алты діндарлық сіздің басты қаруыңыз дұға басты байлығыңыз рухани әлеміңіз нұрлы жарық таза әлеміңізді сыртқы жамандықтардан сақтайтын қорғанысыңыз бар сөздеріңіздің сиқырлы күші бар соның арқасында олар үнемі орындалады адамдар сенеді соңыңыздан ереді сізді сыйлайды жеті тектілік мәрттік бойыңыздан бекзадалық мәрттік тектілік лебі есіп тұрады қай ортаға барсаңыз да қандай кем кисеңіз де ешкімге тіл қатпасаңыз да елдің назары бірден сізге ауады өйткені өреніңіздің де дәрежеңіздің де биік екені бірден көзге сегіз асқақ рух сізге берілген ең үлкен дарын бойыңыздағы қайтпас қайсарлық асқақ рух энергияңызды қанша жұмсасаңыз да сарқылмайды себебі энергияның қайнар көзі өзіңізсіз соның арқасында өз жетесіз елді де соңыңыздан ертесіз сіздің сөзіңізде, әсіңізде, айналаңыздағы адамдарға күш береді жігерлендіреді 9. Сезім сезімталдық өте нәзік сезімталдық сізге тән қасиет әр сөздің көзқарастың астарын ұғып тұрасыз адамдарды бір көргеннен ашулы тұрған кітаптай оқи аласыз әркіммен өз деңгейінде әңгіме дүкен сөйлесетін қабілетіңіздің өзі біртөбе он жарқын бейне айналаңызға шуақ шашып тұрасыз шығармашылықпен айналсаңыз, тіпті нұрланып кетесіз сіздің жарқын жүзіңіздің өзі адамдарға эстетикалық ләззат көтеріңкі көңіл күй өмірдің жақсы сәттерін сыйлайды осы қасиеттеріңіздің арқасында елесінде ұзақ сақталасыз құрметті көрермен сіздің саныңыз қандай достар біздің каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін